Кулайт специально Аманкүл үшін. Сен жайында осындай жайға қандым. Сен үш...
үшін бір керемет күн болған ау, Тоқаевты патшағым сайлатар бүгін. Қатысып кеткеніңе қарағанда, қатысы боп кеткен ау қайнатардың кәрі. Қара алтынды айырған қара жерден жүріптің
жер балмай жер алып дүбірге қосылды қара ермен. Біздердей құтты қонақ келген кезде қойдың өзі егізден таба берген. Солайтақшы жақсы бір жаңалыққа сүйінші сұрай келді тәмәм елден. Айысын қарсаңында бұл дидардың шаңырағына торсықтай бала келген. Мына жарық жалғанды жаңа көрген. Әкеме құр болып барсаң ұят қой де 21 мың теңгесін ала келген. Ал бұл дида топқа кірсе дүлдүл еді, баққа кірсе сайраған бұлбұл еді. Бала күннен айтысқан бірге шығып жанында жан досындай жүрді деді. Ежелде бұның сырын мен біледім, менің де сырларымды бұл біледі. Арғынның қызын алған ермановқа балсыз боп сөзін өтіп тұрды деді. Тоқалдың қойға келген кенжесіндей жүгіне еркелеуі сұмдық еді. Бізге қатты болса да сізге жұмсақ, жездемнің қамқорлығы қырғын еді. Мен айтыстан шеттеліп қалған кезде басқа емес сен шешетін тірлік еді. Жездесіне бір ауыз сөз айтар деп үмітін 5 жыл бойы үлбіреді. Бұл бірақ бір ауыз сөз айтпақ түгіл мазақтап тиырынан күлгінеді. Ол аздай ақтан кер болып ана қалдық досыңның болып жатқанда қол жігері. Күнге қарап қалды ғой теңіздегі күлгінді мен көрген үлгідегі. Жолдарды жол ортадан тастаған жүректі әжептеуір тілгіледі. Берімде жау болса егер мен де жаумын деп айтқан Ғабит қандай үлгіледі. Шың басына шыққанда жұрттың бәрі мен сенің досыңмын деп дүрлігеді. Шың басынан түскенде келген сынақ шын досының кім екенін білдіреді. Адамдардың көбісі құс секілді биіктесе төменді білдіреді. Сездермен әрбай жарбай боқпетімен тірліктерін күмәнді қылды мені. Жандарбекті айтыстан аластатқан дидардың заказыма кім біледі. Айтыс деген шаңырақтан қазақтың шайын көп жалынатқан. Ішінде ең крутой сен боп тұрсын, күн сайын беделі өсіп қадір артқан. Барған жерде қан қоршы кришанды, жақынды жанынды жадыратқан. Екі жезден екі жерді тіреп отыр, сен үшін әрі қорған әрі мақтан. Бір жезден ақындарға бастық болды, еңбегін ел жұртының бәрін атқан. Ана жерден президентке бастық болды. Әңгіде түскен жоқ әлі дақтан. Жездесі мұндай адам жерде қалмас, сорлы біреу болмаса тәңір атқан. Сен болсаң осы екенін көзі болып, жүйріксің шаршаса да шауып отқан, алғысы келгендерін алып отқан. Бір жездесі тазалап жолын ашып, бір жездесі ат жағын жауып отқан. Сенде деген бақытты бал сенім, олжаның көзін оңай тауып отқан. Ел ұзап екі сиырға елеңдемей, екі бірдей жездесін сауып отқан. Көрмедім, сытыр еткен.
жүгін еткен, өйткені бұл баланы жоспарларда ақылдасқан жоқ едік үкіметпен. Басқа лемін, біз жақтың жігіттерін, жездерлердің тартпа
қатыраған. Қырғыздардың ақынына шапан жаптың, құрметіңе жан қалмай балқымаған. Сөйсіп оны дордойдан сатып апсың, ісіңдің бермегендей артына мен. Қалың елді ұятқа қалдырдау деп, ісіңе боп отырды халқың алан. Шапан таппадың ба, табылған жер еді ғой алтын адам. Егер де шыныменен таба алмасаң, хабарласу керек еді жалпы маған. Нағыз бренд шапандар біздерде ғой, мен шапан көрген жоқпын артық одан. Қашанда қазақылық қанымда бар, сәкен елі сақтаған салтын аман. Бір шапанды сұратып ала кетсең, жеңіске жақын ел ғой жартық адам. Алтын кигізбесең де жақпадың ба, жаңарқанның шапанын жартық адам. Көп бізден ол шапанды сұраған ел, көргің келсе Сарысу Нұраға кел. Жаңарқалық шапанның жарнамасын қатты жасап жібердім ау бұған әуен. Онда сенің жабайы иығыңа құрметім, қонаққа құрметім деп қуана бер. Дидардың қатты кеткен сөзі болды.
атаны деп бөлмеңдер, бөлмеуден біздіген мезі болды. Мен алтынды тығылып алған жоқпын, оны бүкіл қазақтың көзі көрді. Жүрдерді қонысбай мен әсел қандай халық ақындарының өзі берді. Бауырым алтын деген көшпелі ғой, қолынан сусып кеткен кезі болды. Бірақ мен қырдауынан туған жоғым, келіп тұрса кетем де безіп енді. Өлтірсең де дидаға бармаймын деп алтын маған айналып өзі келді. Ақын десең өнерің өрден шығар, сынағаның концертпен орден шығар. Концертті де ерініп жасаған жоқ, сенбегендер себебін елден сұрар. Астанада бес сәби от оранып, қайғыланып бүкіл ел көмген шығар. Баспанасыз жүргендер бас көтерді, біреуі анам біреуі жеңгем шығар. Бар қазақта баспана болса екен деп көкірегімді бір арман келген шығар. Сол мақсатпен халыққа кеш өткіздім, сен көрмесең бір құдай көрген шығар. Үстен барлық қаражатты халыққа тапсырғаным жәрдем шығар. Әйгерім үстен қазақ үйде болдым, онда болса еліме ем-дом шығар. Осы қызметіме берген шығар, халыққа үлестірген күмістерім Алладан алтын болып келген шығар. Ал көзімі бұл қазақтың темір еді, бақ басса темірді де кемір еді. Халыққа өз-өзін асырап жүр, өлместің күнін көрген өмір еді. Мүгедек баласына ақша сұрап, аналар интернетте егіледі. Оны да халық байғыз жинап береді, науқастың болмаған соң тегін еді. Қолжайған міскіндерге толып беттім, мешіттің іші сырты төңірегі. Өйткені кей әкімге қарағанда имамдардан көмек тез беріледі. Мемлекеттен алатын үйден гөрі мешіттен баспана алу жеңіл еді. Сонда да кешелеуді көкпелеп жүр, билікке қол жаяды деп елінеді. Бір қазаққа бір тиын пұл бермеген баш болай басшысын ақ не біледі. Халық саны көбейсін туындар деп 30 жыл ұран тастап келіп еді. Бала тусаң ол сенің проблемаң деп ендігі уәдесінен шегінеді. Бұл жер маған қазақты мазақтырып келеді, кемсітпендей көрінеді. Онсызда халық қазір әрең отыр, сәл шыдай тұрайықшы демінеді. Дәл осылай намысын таптай берсе, жауабы бір ақ күнде беріледі. Жүз күн жатқа
сөз түсінбей тартасың тізгінін артқа. Бас десем құлақтайды болыпсың ғой, еркек салмайды деп біздің жақта. Мысалы сен ақтан кел деп айтқанда жылқы деп түсінемес сіздің жақта. Бағжетте бал қызыңыз сөз ұқпаса, айсақтан кері деп шырылдап бар. Бауырым тер сөзден дос бедіңдер, ендеше шындық айтсам қош көріңдер. 7 жыл бұрын мұнда айтыс өтіп әкімге жасап едің ескерулер. Динардың айтқан сөзі есіңде ме, сол кезде келіп еді кештегімдер. Әкімге тапсырмаңды үйіп төгіп біледі сахнадан бөскеніңдер. Октябрь ауданына Алиханның атын беріп тезірек шешкедіңдер. Сол тапсырма аяқсыз қалыпты ғой, тиянақты болмаған соң тексеріңдер. Аудан түгіл қаладым өзгертетін жездеге айтып неге шешпедіңдер. Сен айтқалы 7 жыл өтпемес пе есімін жаңартама ескі өңірлер. Сентябрь бітейін деп қалды ғой Октябрь ауданын, не істедіңдер? Қауым жақтан шамаң
olacaklar. Arkanın tarhan miniz mert kazadı, Boskendi korjununda avurlaktan. Şandarbe konak koydu, bun dinarda şabanın ıyığına cavucaklar. Otursun alacaklar. On alsa kımız gerek deydin çıkar. Canarda kıskarın ayı çavuracaklar. Sünçüge ekildiğim kök tıydım çok. Yemin bak dediğim bırak alacaklar. Kavuşaktan dersinde ama yaktı kürgün çoktun yedi deyip baskarına da avuşaktan yek adamı savdun deyip tangalı da sararkanın bugün deyip savuşaktan. Konvertке салып берем. Ахымбыз атымдайдан үлгіз деген. Не де болса өкметтен олайын де, мен саған 21,100 берем. Дидардың жармаспайын сақалына. Ерден осы шапанды киіп шығам, ілімсен финалистер қатарына. Бірінші айналымнан айдап шықпай сәттілеп қойыңыздар сапарына. Бірақ рет көрініп жоқ болып кетсе, оман ғой жаңарғаның шапанына. Thank you.
көргенде бересің. Сен отқа деген тәрмен келсін. Ендеше бір айтуға дәрмен берсін. Алағай көргенше аман боп тұр. Жаратқан баршаңызға жәрдем берсін. Жандарбек билетін сүйіншісін Каспиголға лақтырмай налмен берсін. Залдағы ағайында сүйіншіні шапалақ қимылменен ал дем берсін. Баланың сүйіншісін бал мен берсін.